біздің әхлі сүнна уәл жамаада ақида мәселесінде бірінші иләхият тақырыбы бар, екінші нубуат, үшінші сәмәият. Бірінші иләхият тақырыбында Аллах тағаланы тану, Аллах тағалаға не нәрсе уәжіп, не нәрсе мұстахил, не нәрсе жайыз. Аллах тағалаға не нәрсе уәжіп десе, Аллах тағалаға 14 сипат уәжіп Аллах тағалаға. Мысалы, Аллах тағаланың бар болуы, Аллах тағаланың ежелден болуы, Аллах тағаланың мәңгі болуы, Аллах тағаланың жаратылысқа ұқсамауы, бұл Аллах тағалаға уәжіп. Екінші, Аллах тағалаға мұстахил деген Аллах тағалаға істетілуі мүмкін емес нәрселер бар. Ол не десе, осы сипаттардың тескерісі Аллах тағалаға мұстахил. Мысалы, Аллах тағаланың барлық сипаты ма, жоқ болу деген Аллах тағалаға жүрмейді. Аллах тағалаға басталу деген нәрсе жүрмейді. Аллах тағалаға бітіп қалу деген нәрсе жүрмейді. Аллах тағалаға жаратылысқа ұқсау деген нәрсе жүрмейді Құдай тағалаға. Мүмкін емес. Ал Аллах тағалаға не нәрсе жайыз, не нәрсе рұқсат десе, болады, мүмкін десе, Аллах тағала бір пендесін туралыққа бастауы мүмкін, бір пендесін адастыруы мүмкін. Құдай тағала бір пендесіне үйіп төгіп ырзық беруі мүмкін, бір пендесіне бермеуі мүмкін. Бір пендесіне перзент беруі мүмкін, бір пендесіне бермеуі мүмкін. Бұл Аллах тағаланың затына мүмкін болған істерден. Енді бұл тақырыптарға терең кіре беретін болсақ, түсінбей қалуымыз мүмкін. Сондықтан да әуелгі Аллах тағалаға уәжіп болған сипаттар иләхият тақырыбын қозғасақ иншалла. Иләхият бұл Құдай тағаланы тану тақырыбы. Құдай тағаланы тану. Енді міне бәріміз Құдайға тәуба, намазхан екенбіз, Аллаға сәжде етеміз. Бірақ көшеден, көлденең келіп бір адам сізден 1000 теңге сұраса бере саласыз. Оған сіздің іштемеңіз кетпейді. 2000 теңге сұраса да бере саласыз. Бірақ көшеден біреу келді де, мақұл. Бір айдан бері танитын адам болуы мүмкін. Сол келіп те саған 100 000 теңге бер деді. Сіз айтасыз. Бермей қоюыңыз мүмкін. Неге? Оны толық танымайсыз. Оны зерттеп біткен жоқ сол адамды. Ал енді бірақ намаз оқып жүрміз, Құдай тағаланың затына лайықты нәрсе ілімді сізбенен біз алдық па, алмадық па? Қараңыз. Намаз оқимыз бәріміз. Бірақ Құдай тағала қандай? Дұрыс, мейірімді дейміз, тәубелерді қабілетті етті дейміз, кешірімді дейміз. Бірақ біреуіміз, кейбіреуіміз осы мәселеде қателесіп жүрген болуымыз мүмкін. Сондықтан да бүгінгі уағыз емес, дәріс болсын. Дәріс, мынау Ибн Аббас радиаллаху анху айтады. Енді білімнің абзалдығы ғой. Тәлім беріп жатқан мұғалім менен тәлім алып жатқан шәкірттердің орындарынан тұрғанша Құдай тағала қабірлерін нұрландырып тұрады дейді. Құран-ы Кәрімде Құдай тағала айтады: "Ярфа'иллаһуллазина аману минкум валлазина утул илма даражат". Құдай тағала сендердің іштеріңде иман келтіріп, білімінде озат болғандардың дәрежесін көтеріп қояды дейді. Қараңыз. Сендердің іштеріңде иман келтіріп, бірінші иман мәселесін айтып отыр. Екінші ілімінде озат болғандардың. Ілімсіз иман пайда беруі мүмкін, бірақ имансыз ілім пайда бермейді. Түсіндіңіз бе? Имансыз ілім пайда бермейді. Мысалы, атомный оружиені ойлап тапқан адам, ядроны оружиені ойлап тапқан адам ақымақ емес, ол ғалым. Бірақ имансыз болғандығы себепті қаншама адамзатқа зиян келтіретін нәрсені ойлап тапты. Қараңыз. Ал егер де ол иманды болғанда, адамзатқа пайда келтіретін нәрсені ойлап табатын бе еді. Қараңыз. Мысалы, интернет желісі мысалы. Адамзатқа пайдасы тиіп жатыр ма? Пайдасы тиіп жатыр. Сонда бұл жерде Құдай тағаланың айтып жатқан әңгімесінің сыры осы дейді. Бірінші Аллах тағала сендердің іштеріңде иман келтіргендерменен білімділердің дәрежесін көтеріп қояды дейді. Өзбекстандық шейх Мұхаммед Садықтың айтқан сөзі бар ғой жаңа. Құдай тағала дейді, адамзаттың алдында білімділердің дәрежесін көтеріп қойды дейді бір-бірінің алдында. Бірақ адамның алдында хайуанның да дәрежесін егер де білімді болатын болса, Құдай тағала көтеріп қояды дейді. Мысал үшін, базарға барсаң, сөйлейтін папугай мен үйретілмеген, тәлім алмаған папугай тұр. Сен қайсысын аласың? Білім алғанын аласың. Өйткен сенің алдында оның дәрежесі көтеріліп тұр. Сол сияқты ет болатын жылқы, ар кетсе 700 000 теңге болуы мүмкін, бірақ көкпарға тәлім алынған, салымға тәлім алынған, бәйгеге тәлім алған білімі бар аттың дәрежесі сенің алдында 50 миллион теңге тұруы мүмкін. Сенің алдында оның несін көтеріп жатыр? Қадыры, бағасы көтеріліп жатыр. Өткенде бір Тараз қаласында бір жігіт бар, жаңа бәйгеге ат салымға нелерге салады.
сол жаңа үйіне не алып жатыр, жаңа жанға қалып жатыр да. Неге десем, толтырып алып жатыр, қазір шағылған жанға қалып жатыр. Не аласың десем, атыма беремін дейді. Мен айтқам ғанаған, сенің атың болайыш мен. Мен мұндай жаңғақты күніге жемеймін мен сені. Сонда атың қанша тұрады десем, 50 миллион теңгеге алғам соны дейді. Қараңыз. Ана ат білім алған, тәлім алған иесінің алдында беделі көтерілгені жалықты, иесі күніге оған жаңғақтың кәдімгі тазасын суға жуып береді екен, жаңа қарап тұрсаңыз. Сонда айтпағым не нәрсе? Мына жерде аз ғана ғылым мәжілісінде отыру 700 ракағат, 300 ракағат, 1000 ракағат нәпіл намаздан артық. Қайсымыз 700 ракағат намаз оқи аламыз? Қайсымыз 1000 ракағат оқи аламыз? Оқи алмауымыз мүмкін. Бірақ мына жерде болып тәлім алып, аз ғана 10 минут, 20 минут тәлім алып тұрып көрсең мына жерде, сенің қабірің нұрландырып тұрады, Алланың алдында дәрежең көтеріледі. Қажылыққа барғандарыңыз бар ғой, Арауда. Арауда бар. Арауда жәннат бақшаларынан болған бір бақша. Ол жерде Арауда атанып кетсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сол жерде сахабаларға білім үйреткен екен да, қараңыз. Сондықтан сол жер жер бетіндегі жәннатқа айналып кетті. Қараңыз. Сондықтан да құрметті ағайындар, осы құлшылық қылып жүрген затымызды тануымыз керек біз. Дұрыс, пайғамбарды танимыз, пайғамбардың мынандай сифаттары бар дейміз. Бірақ осы құлшылық қылып жүрген затымыздың кейде ол жайында білім алмағандарымыз бар арамызда.